құлагер хоккей клубы қазақстан кубогының шарыстарын сәтті бастады теміртаулық команданы буллиттен жеңгеннен соң александр троицкийдің тәрбиеленушілері елордалық намат командасының қақпасын бағындырды кездесудің алғашқы кезеңінде ақ құлагерліктер қарсыластарына үш гол соғып шеберлігін көрсетті астаналықтар екінші таймның ортасына қарай ғана жерлес командаға жауап қайтара алды бұл педрапалды хоккейшілерін одан сайын жігерлендіре түскендей екі минуттан кейін біздің спортшылар кезекті шайба салып алға озды ал 8 минут өткен соң өз күшіне әбден сенген құлагерліктер қарсыластарына қарсы шабуылды үдете түсті үшінші кезеңде алаң иелері нығайта түсті кездесу 6 да бір есепмен аяқталды каждая игра здесь важна командамыз жақсы көңілде алаңға шықты дайындығымыз жаман емес біз үшін әр ойын маңызды жақсы ойын көрсеттік деп ойлаймын алдағы ойындарда да қарсыластарымызға дес бермеуге тырысамыз